Аларыстағы әскерлендірілген темір жол күзеті мамандары арымызды аяқ асты етіп, құқымызды таптат деген филиал директорының әрекетінен араша сұрап отыр. Жойқын жарылыстан үдіре қашып, жан сауғалап, Шымкентке жиналған арыстық күзетшілер әр түрлі киім үлгісінде келген. Жақындарын іздеген күзетшілердің бірі спорттық киімде, екіншісі қысқа балақта шалбарда, енді бірі сүйретпе аяқ киімде болғандарын жасырмайды. Аларнай киім үлгісінде келмегенімізді көрген филиал директоры содан бері сан сылтау айтып, бізді малға теңеп, намысымызға тиетін болды дейді. Жарылыстан бастау олып қашқандар Шымкентке жеткенде барып, еш шиғандарын айтады. Күзетшілер филиалға қандай да бір жәрдем болады ма деп бас сұққанымыз сол еді. Үрейден арылмаған бізге директор жұрттың көзінше арымызды аяқ асты етті деп отыр. На жүрістеріңе малықсап шығырып, малсындар деп айтты бізге. Сөйтіп ашуымызға келді. Сонымен ашуланып, мен оны кісіні ұрғым келіп, артын кірдім. Сол кезде мені филиал команда бастығымыз арсын, зам екеуі бізді ажыратып алды. Филиал басшысы заңсыз жазалауды күшейтті дегендер ұқыптылықты еселей түскен. Сарыағаш шекарасында вагондарды аман жеткізген маман көрші елдің күзеті байқаусызда вагонның пломбасын үзіп алғанын бейнетаспаға жазып үлгереді. Ерекше пысықтығым үшін директор көпшілік алдында өзін оператор фотограф деп мазақ етіп, кінәлі болмасам да қатаң сөгіс берді дейді. Енді бірі түсінік алынбастан жазаға тартылдық деп отыр. Мен видеокамераға түсірмесем, мен өл деп жүретін тұғын. Мен өз-өзім қорғау үшін видеокамераға түсірдім. Осында жұмысымды атқарып қалғам, ол бірақ туралы мен қатысым жоқ, бірақ сыртымнан наказание беріп жіберген менің. Бұрынғы прокурор малсыңдар деген сөзді айтпадым деп ақталды. Төбелес туа жаздат дегенде жоққа шығарады. Жазалау заңсыз десе, сотқа жүгінсін дейді. Төрт қызметкер жазаланып түгілдей сияқыдан қағылдық дегендер Қазақстан темір жол басшылығына шағым түсіріпті. Онда филиал директорының жұмыстан қуылғандар орнына туыстарын ала бастағанын да көрсетіпті. Арыста жарылыс болғанда республика бойынша әскерлендірген күзетшілер бір күндік жалақысын аударыпты. Ол қыруар қаржы, бірақ тыйын алмадық деп отыр. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы.